бүгінгі сабақта біз көріп отырғандарымыздай массасы 3 кг болатын алюминий екі жағынан жіптерге ілінген осы жағдайдағы біз жіптердің керілу күштерін анықтайтын боламыз енді осы жағдайдағы жіптердің т 1, және де т 2 керілу күштерін анықтау үшін біз жаңадан ешнәрсе ойлап таппаймыз осыған дейінгі мысалдарда қарастырған әдістерді қолдана отырып осы жағдай ішінде жіптердің керілу күштерін анықтайтын боламыз ең бірінші біз осы жағдайдағы денелерге әрекет етуші күштердің бағыттарын қарастырамыз яғни сол күштердің бағытын диаграмма ретінде көрсетер болсақ ең бірінші біздегі әрекет етуші күш бұл ауырлық күші яғни гравитациялық күш бұл бізде төмен қарай бағытталған және де біз білетіміздей гравитациялық күші бізде mg арқылы анықталынады енді осы гравитациялық күштің мәнін бірден есептеп тастасақ та болады яғни денеміздің массасы бізде 3 килограмм массаның орнына 3 килограмм деп жазамыз көбейтілген жи яғни еркін түсу тоғыз бүтін оннан сегіз метр секунд квадратқа тең бірақ біз оны жуықтап онға тең деп аламыз яғни он метр бөлінген секунд квадратқа тең деп қарастырамыз осы екеуін көбейтетін болсақ біздегі гравитациялық күштің мәні 30 ньютонға тең болады екен енді денемізге әрекет етуші күш бұл т бір күші осы күштің бағытын көрсететін болсақ ол күш бізде осылай қарай бағытталған және де осы күштің бағытында біз диаграммадан көрсетеміз яғни ол шамамен осылай қарай бағытталып тұр және де екінші әрекет етуші күш бұл т екі керілу күші бұл бізде осылай қарай бағытталып тұр оның да бағытын біз диаграммаға көрсетіп қоямыз енді бұл жағдайда денемізге нормальны күш әрекет етпейді өйткені денеміз қандай да бір бетке жанасып тұрған жоқ ол кеңістікте ілініп тұрғандықтан оған әрекет ететін бәрі осы үш қана күш яғни гравитациялық күші т керілу күші және де т керілу күші енді осыған дейінгі қолданып келген әдіске сәйкес күштердің диаграммасы бойынша бағыттарын көрсеткеннен кейін енді біз ньютонның екінші саңын қолданамыз яғни ньютонның екінші заңына сәйкес дененің үдеуі тең болады күштердің суммасы бөлінген масса енді осы жағдайдағы денеге әрекет етіп отырған күштердің горизонталь құраушысын аламыз ба әлде вертикал құраушысын аламыз ба осы сұраққа жауап беру үшін біз диаграммаға қараймыз бірақ біздің есеп үшін негізінде екі жағдайды да қарастыруымыз керек бірақ бірінші гравитациялық күшінің бағыты төмен қарай яғни вертикал бағытталғандықтан біз ең бірінші вертикал құраушысын қарастырайық яғни Y осіне қатысты құраушыларын қарастырамыз енді осы жағдайда біздің денеміз тыныштықта тұрғандықтан оның үдеуі нөлге тең болады яғни а игректің орнына мен ноль деп жазам тең болады енді осы алымына денеге әрекет етуші вертикалды бағыттағы күштерді көрсетемін ең бірінші бізде гравитациялық күші бұл тік төмен қарай бағытталғандықтан оның таңбасы минус болады және де оның мәні отыз ньютонға тең сондықтан біз жазамыз бұл жерге минус отыз ньютон әрі қарай бізге тағы да әрекет ететін т бір және т екі керілу күштері бар бұл күштердің бағыттарына қарайтын болсақ бұлар жоғары қарай бағытталған сияқты болғанымен бұл толықтай жоғары бағытталмаған сондықтан бұл күшті біз екі құраушыға жіктеп қарастырамыз енді осы т бір күшін біз екі құраушыға жіктейтін болсақ бірінші x өсіне қатысты құраушысы бізде осылай қарай бағытталған ал y өсіне қатысты құраушысы ол жоғары қарай бағытталған болады енді бізге қажеттісі y өсіне қатысты құраушысы сондықтан осы вертикал құраушысын біз т бір y деп белгілейміз да және де оның бағыты жоғары бағытталғандықтан таңбасы оң болады яғни қосылған т бір Y деп жазамыз енді тура осы сияқты т екі күшінің де вертикал құраушысын аламыз яғни ол осылай қарай бағытталған бұл горизонтал құраушысы ал тік жоғары бағытталған бұл вертикал құраушысы болып табылады бізге керек айтып кеткендей вертикал құраушысы сондықтан осы бағытты біз т екі игрек деп белгілейміз және де бұның да бағыты жоғары болғандықтан таңбасы плюс болады яғни жазамыз қосылған T, 2 y бөлінген масса біздің жағдайымыз үшін масса 3 ға тең енді осы теңдікті ары қарай шешетін болсақ 0 мен 3 килограмм көбейтіледі сонда бізде 0 шығады 0 тең болады әрі қарай біз осы алымда тұрған өрнекті осы теңдіктің қасына көшіріп қоя саламыз менде t1y және де t2y шамалары белгісіз сондықтан мен осы өрнекті әрі қарай осы қалпында жалғастырып шеше алмаймын енді біз осы теңдікті әрі қарай шеше алмайды екенбіз деп тоқтап қалмаймыз ньютон екінші саңының X өсіне қатысты құраушыларын қарастыратын боламыз олай болса мен жазамын ньютон екінші саңының X өсіне қатысты құраушысы яғни а икс тең болады сумма F, бөлінген массаға енді бұл жерде бізде үдеу яғни а бізде нөлге тең болады өйткені айтып кеткендей денеміз тыныштық жағдайында тұр Нөл тең болады әрі қарай сумма ф икстің орнына мен x өсіне қатысты күштерді қарастыруым керек ең бірінші менде т бір күшінің икс өсіне қатысты құраушысы бұл т бір икс деп жазылады және де оның бағыты оңға қарай болғандықтан оның таңбасы да плюс болып табылады яғни плюс т бір X, және де екінші бір күш ол т екі күшінің X өсіне қатысты құраушысы ол т екі X деп белгіленеді және де оның бағыты т бір ке қарама қарсы болғандықтан таңбасы минус болады яғни минус т екі X деп жазамын бұл бізде бөлінген массаға тең массамыз бізде 3 килограмм әрі қарай есептер болсақ нөлді үш килограмммен көбейтеміз бізде 0 шығады 0 тең болады әрі қарай жалғастыру үшін осы алымында тұрған өрнекті мен көшіріп алып осы теңдіктің қасына жазамын яғни 0 тең болады T1x минус т екі осы теңдіктен мен егер t 1 x ті табатын болсам онда минус таңбасымен жазылған T2x теңдіктің екінші жағына өтіп плюс таңбасы болады яғни ол плюс т екі икске айналады плюс таңбасын жазбай қойсақ та екі болады сонда т бір иксыміз т екі икс қа тең болады екен енді бұл жердегі т бір икс тің т екі икс қа тең болатындығының да мағынасы түсінікті өйткені бұл екі күш бір біріне тең болады да ортада тұрған денемізді яғни осы алюминий ыдысты тыныштық қалпында ұстап тұрады өйткені біз басында айтып кеткенбіз алюминий ыдыс бұл тыныштықта тұрады деп бұл бірінші формула бұл бізде екінші формула енді бізде осындай екі теңдік болған жағдайда біз әдетте біріншісінен бір белгісіз шаманы өрнектеп алып екіншісіне қою арқылы шешетін едік бірақ біздің жағдайымыздағы белгісіз шамалардың саны төртеу болып тұр яғни бұл жерде біз бір шаманы өрнектеп алып екіншісінің орнына қоя алмаймыз өйткені бұл жерде т бір икс т екі иx т бір игрек және де т екі деген төрт белгісіз шама пайда болды енді осы жағдайдағы белгісіз айнымалыларды мен т 1 және т 2 күштері арқылы өрнектеуім керек яғни белгісіз шамалардың санын азайтып т 1 т т2-ге келтіруім керек енді бұл жерде суретте көрсетілген осы бұрыш 30 градусқа тең болса онда осы жерде бізде сызатын болсам бұл жерде де бұрыш пайда болады және де осы бұрыштың мәні де 30 градусқа тең болады енді бұның 30 градусқа тең екендігін дәлелдеу үшін мен осы жерден тік төмен қарай түзу түсіремін бұл жерде бізде тік бұрышты үшбұрыш пайда болады яғни бұның осы бұрышы 90 градусқа тең енді біз білетіміздей тік бұрышты үш бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 80 градусты құрау үшін осы бұрыш менде 60-қа тең болу керек енді осы бұрыш менде 60 градусқа тең болса онда ол тік бұрыш үш бұрыш 90 градусқа тең 90-нан 60-ты -60 алып осы бұрыш менде 30-қа тең болады екен яғни бұны мен осы диаграммадан да көрсетіп қоя аламын осы бұрыш менде 30 градусқа тең тура осы сияқты келесі т екі күшініңде де әсерлесуші бұрышын анықтай аламыз ол үшін тағы да қарастырамыз бұл жер бізде 90 градусқа тең 90-60 болса 380 болу үшін менде мына бұрыштың шамасы 30-ды -да құрау керек 90-нан 30 -да алып тастасақ біздегі мына бұрыштың шамасы 60 градусқа тең болады екен оны біз осы диаграммадан да көрсетіп қоямыз бұл жер 60 градусқа тең енді осы жерден ең алдымен т1 y-ді анықтап көрейік т бір игекті біз бірден жазатын болсақ бұл т бір игрек тең болады т бір көбейтілген синус отызға енді бұл жерде мен т бір игректің т бір көбейтілген синус отызға тең екендігін қалай білдім деп сұрайтын болсаңыздар ол үшін мен келесідей бір тригонометриялық ережені қолдануым керек жалпы синус бұрышы яғни біздің жағдайымыз үшін синус 30 градус деп отырғанымыз бұл бізде тең болады қарсы жатқан катеттің гипотенуза қатынасы енді осы жердегі 30 градусқа қарсы жатқан катет бұл т 1 y болып есептелінеді ал оның гипотенуза қатынасы гипотенуза деп отырған зол т 1ге тең осы жерде мен т 1 y анықтар болсам т 1 y менде тең болады екен т 1 көбейтілген синус 30 градусқа яғни мен осылайша т бір игректің т бір көбейтілген синус осыға тең екендігін білдім және де осы жерге мен бірден оның мәнін жазып қойдым әрі қарай т бір икс де анықтасам болады ол бізде тең болады т бір көбейтілген енді синус емес бұл горизонтал құраушы болғандықтан оны біз косинус отыз градусқа көбейтеміз тура осы сияқты т екі игрек және де т екі икс құраушыларында біз т екі шамасы арқылы өрнектей аламыз яғни т екі y бізде тең болады біздің жағдайымызда әсер етуші күш т екі болғандықтан т екі көбейтілген енді синус бұл жер алпыс болғандықтан синус алпысқа көбейтуіміз керек тура сол сияқты т екі x тің мәні де т екі көбейтілген косинус алпыс болады енді мен осы т бір игрек және де т бір икс осы құраушылардың барлығын біз т бір және де т екі арқылы өрнектеп жатқан себебіміз осы шамаларды қолдана отырып теңдіктердің орнына белгісіз айнымалылардың мәнін қою яғни екінші бір сөзбен айтқан кезде осы т бір игректің орнына мен т бір көбейтілген синус отызды қоямын ал т екі игретің орнына т екі көбейтілген синус алпыс градусты қоямын тура осы сияқты т x-тің орнына да т 1 көбейтілген косинус 30-ды қоямыз ал т екі икстің орнына т 2 көбейтілген косинус 60 градусты қоямыз осылайша белгісіз шамалардың санын біз ақырындап азайтатын боламыз енді осы синустың мәндерін біз бірден жазып алатын болсақ синус 30 градус деп отырғанымыз ол бір бөлінген екіге тең ал косинус 30 градус деп отырғанымыз бұл түбір астында 3 бөлінген тең косинус алпыс градус бізде бір бөлінген екі тең болса синус алпыс градус бізде түбір үш бөлінген екі тең болады енді әрі қарай мәндерін қойып жалғастыратын болсақ бізде 0 тең болады минус 30 ньютон қосылған т бір деп отырғанымыз т бір көбейтілген синус 30 градус яғни синус отыздың орнына бірден бір бөлінген екіні қоя салатын болсақ онда бізде бұл жердегі шамамыз т бір бөлінген екі болады әрі қарай қосылған т екі игректің мәні бізде т екі көбейтілген синус алпыс синус алпыстың орнына түбір үш бөлінген екіні қойып бірден жазатын болсақ бұл жерде т екі бөлінген екі көбейтілген түбір астында үш болады енді бұл теңдікті біз әлі де болса шеше алмаймыз өйткені т бір т екі екі белгісі шама бар сондықтан біз екінші x өсіне қатысты құраушыларды да осылай етіп жазып алайық олай болса ең бірінші т бір иксті жазамыз т бір икс деп отырғанымыз бұл т бір көбейтілген косинус отыз косинус отыздың мәні тбір асты үш бөлінген екі орнына қойып бірден жазамыз сонда бұл жерде бізде т бір бөлінген көбейтілген үш болады бұл тең ал т екі иксымыз ол т екі бөлінген екіге тең болады өйткені косинус алпыс градус дегеніміз айтып кеткенде ол екіден бірге тең енді бұл жерде бізде екі мен екі өзара қысқарып кетеді сонда бізде т екі тең болады т бір көбейтілген бір астында үш енді осы анықтап алған т бір көбейтілген бір асты үшті бірінші теңдіктегі т 2 нің орнына апарып қойып жазамын олай болса мен бұл жерде минус отыз ньютонды теңдіктің бер жағына өткізейін яғни ол плюс отыз ньютон болып өтеді теңдіктің бер жағына бұл бізде тең болады т бір бөлінген екі қосылған енді айтып кеткенде т нің орнына т бір көбейтілген түбір қоюым керек яғни бұл жерде менде т бір көбейтілген түбір асты үш және де көбейтілген тағы да түбір асты үш бар менде бұл бөлінген екіге тең болып тұр әрі қарай жалғастырып есептейтін болсам 30 ньютон тең болады т бір бөлінген екі қосылған түбір асты үш пен түбір асты үшті көбейтсек бізде жай ғана үш шығады яғни үш t 1 бөлінген екі болады әрі қарай теңдікті жалғастырып есептер болсақ бұл жерде ортақ бөлім береміз ортақ бөлім беріп есептеген кезде бізде ең соңында шығады екен екі t бір өйткені бізде ортақ бөлім екі болады бұған бірден келеді сонда бір табырмен бір мен үш табыр қосылып төрт табыр болады төрт екісі төртпен қысқарып кетеді да бізде ең соңында екі т бір қалады енді осы жерден өзімізге қажетті т бір күшін анықтай аламыз т табатын болсақ ол бізде 30 ньютонды екіге бөлуім керек яғни отызды екіге бөлетін болсақ біздегі т бір күшінің мәні 15 бес ньютон шығады екен яғни мен табуым керек болған т бір күшінің мәнін анықтадым ол көріп отырғандарыңыздай 15 ньютонға тең болды енді мен т 1 15 ньютонға тең болғандығын білгеннен кейін т 2 ні де оңай таба аламын ол үшін мен осы 15 ньютонды осы жердегі т 1 дің орнына қоюым керек орнына қойып жатсам менде шығады екен т 1 дің орнына 15 бесті қоямын сонда 15 бес көбейтілген түбір астында үш ньютон болады бұл бізде анықтағаны менің т 2 күшінің мәні яғни мен т 2 күшінде анықтап шықтым ол көріп отырғандарыңыздай 15 көбейтілген түбір астында үш ньютонға тең болды енді осы бүгінгі сабақты қысқаша қорытындылайтын болсақ ең бірінші біз денеге әрекет етуші күштердің бағыттарын көрсеттік және де осы бағыттарын анықтап алғаннан кейін ньютонның екінші заңын жаздық ең бірінші y құраушысы үшін жазып қарастырдық та y осіне қатысты күштердің таңбасы бойынша ескеріп оны жазып шықтық жаза отырып шешкен кезде бізде белгісіз шамалар пайда болып қалды сондықтан оны ары қарай жалғастыру үшін біз x өсіне қатысты құраушыларында жазып шықтық осылайша x өсіне қатысты күштердің бағыттарын ескере отырып оларды да таңбасына сай жазып қалдырдық бұл жерде де менде белгісіз екі шама пайда болды енді осы белгісіз төрт айнымалыдан құтылу үшін осы құраушыларды т және де т екі керілу күштеріне байланыстыруым керек болды ол үшін мен тригонометриялық әдісті қолдана отырып т игрек және де т икс құраушыларын т бір т екі құраушыларына айналдырдым соңында математикалық теңдеулерді жүргізе отырып т екі күшін анықтап т бірдің орнына қоя отырып ең соңындағы т бір және де т екі күштерін осындай математикалық жолмен анықтай алдым көріп отырғанымыздай біздегі бастапын анықтауымыз керек болған т бір күшінің мәні 15 бес ньютонға тең болды ал бастабында анықтауымыз керек болған т екі керілу күшінің мәні бізде 15 бес көбейтілген түбір үш ньютонға тең болды